Сәлеметсіздер ме, балалар? Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Сабақтың тақырыбы: «Кел, санайық». Тыңда, қайтала. Послушай, повтори. Алты — шесть, жеті — семь, сегіз — восемь, тоғыз — девять, 10 — 10. Алты — шесть, жеті — семь, сегіз — восемь, тоғыз — девять, 10 — 10. Оң қолымда бес саусақ, сол қолымда бес саусақ, екі қолда барлығы бар екен ғой 10 саусақ. Дети, перед вами картинка раскраска, нужно ее покрасить. Сана, посчитай. Бір доп, екі доп, үш доп, төрт доп, бес доп, алты доп, жеті доп, сегіз доп, тоғыз доп, 10 доп. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар, балалар.